Қажа-қажа! Сендерге хат келді. Арқадағы нағашымнан хабар келу керек еді. Сол шығар. Иә, таудағы таутеке нағашымнан хабар алмағалы көп болды. Мені сағынып жатқан шығар. Бір демалыста сонда қыдырып қайтсақ қайтеді, Тоқты? Білмеймін, Серке. Көрейік, нағашым не жазды екен? Гүлденген әлем депті. Ей, мына хат қасқырлардан ғой. Осы әлем гүлденбей ақ қойса қайтер екен, а? Не дейді енді олар? Оқысаңшы. Қазір міне, Тоқты мен Серке депті. Ертең түске таман тоғайда тоқылдақ ағашты 6 рет тоқылдатып, шегіртке 3 рет шырылдап, қоңыз 1 рет ызыңдағанда алаңқайда кездесеміз. Әңгіме бар депті. Сонда олар бізге әңгіме айтпақшы ма? Әй, аңқаусың ау, Тоқты. Қайдағы әңгіме? Өзің ойлашы, қасқырлар бізге не әңгіме айтады? А, түсіндім. Бұл бізге құрылған тұзақ. Алдап соқпақшы. Сен не дейсің, Тоқты? Білмеймін, Серке. Ей, сен де логикаға сүйенсеңші, достым. Міне, түскі ас кезі дейді. А, бізге тамақ дайындатпақшы ма? Тфу, сен де. Біз оларға, сен және мен, түскі ас боламыз. Қағасың ба? Қуама қасқырлар. Мен саған айттым. Келмейік дедім, көнбедің. Осыдан бізді ұстап ап жеп қойса бар ғой. Тура сен жауап бересің. Тыныш, Серке. Тыңдашы. О, естің ғой. Тоқылдақ 6 рет тоқылдатты. Жай-жай жүрсіңдер ме? Біз бе? Жай жүрген сол, серуендеп, таза ауамен. Айтпақшы, неге шақырдыңдар? Бірден айтайын, мен аурумын, жеуге жарамаймын. Сөздің қысқасы, бұған дейін күшпен санастық. Енді кім жылдам, соны анықтаймыз. Міне, жарыс мына жерден басталады. Қысқасы, жарыстың шарты мынадай. Егер біз жеңсек, апта сайын қайнаған қаз әкеліп тұрасыңдар. Иә, иә. Ал егер біз жеңсекші? Қоя тұршы, Тоқты. А, осыған шақырдыңдар ма? Несі бар? Жарыссақ жарысайық. Кімнің жылдам екенін көресіңдер әлі. Ал шартқа келсек, біз жеңсек, бұдан былай бізге тиіспейсіңдер. Келістік. Тоқта, бізден кім шығады жарысқа? Білмеймін, Серке. Ей, сен қопалсың ғой. Құйрығыңды көтере алмай жүргенде шаршап қаларсың. Бұл жарысқа мен шығайын. Қарашы, мен қандай жеп-жеңілмін. Ей, қасқырлар, мен дайынмын жарысқа. Қане, сендерден кім шығады? Мен бармын. Ей, сен бе, көрейік қане. Ал қане, дайынсың ба? Ал жетіп көр. Ей, тоқта! Енді не істейміз? Қасқыр озып барады ғой. Сабыр сақта, Серке. Әлі мәреге дейін біраз бар. Қасқыр да шаршайды. Ең бастысы, берілме. Жарайсың, Серке. Қалма. Шөлдеген шығарсың, Серке. Қазір келемін. Серке, міне, су ішіп ал. Бұлақтан алып келдім. Серке, шаршама, барыңды сал, біз жеңеміз. Қазір сені салқындатайын. Серке, шыда енді. Күнде ысып кетті. Басыңнан күн өтіп кетпесін. Ей, мынау Серке жарты жолға енді кетті ғой. Ой, ол келгенше бір сәт демалып алайын. Бас, бас аяғыңды, Серке. Барынша шыда. Ешқашан үміт үзбе. Біз міндетті түрде жеңеміз. Ей, Серке, не болды жорғалап? Сенен тасбақада жылдам жүреді ау. Қап әттеген ай, сенен гөрі сол тасбақамен жарысқаным дұрыс еді. Жарайды, Серке. Мәреде жолыққанша. Әрине жете алсаң. Серке, достым, тұршы енді. Бар күшіңді жинашы. Қане, оп деші. Ай, тоқта. Ары қарай шамам жоқ. Жүре алар емеспін. Мен біттім. Серке, сенің қолыңнан келеді. Қане, жина бар күшіңді. Қайтсең де алға ұмтыл. Ай, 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 тоқта. Мен, ай, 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 басым. Ай, Ой, мынау қайтеді? Мені ұста. Ай, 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 ай. Жаным ай. Өй, тағы да еттен қалдық. Апта сайын қазы қарта жейміз бе десек, қап әттеген ай. Қап. Алақай, жарайсың, Серке, сен жеңдің. Біз қасқырлардан құтылдық. Ай.